Батыс Қазақстан облысында 22 мың бала пневмокок жұқпасына қарсы екпе алды. Бұл жұқпа пневмония, атит, синусит ауруларының басты қоздырғышы болып табылады. Жұқпалы ауруға қарсы екпенің бір дозасы 6 мың теңге тұрады. 2, 4, 12 және 15 жастағы балаларға салынатын екпені сатып алуға бюджеттен қаражат бөлінген. Өткен жылы облыста 9982 бала пневмонияға шалдықса, ушығу салдарынан 11 бүлдіршін өмірін сақтап қалу мүмкін болмапты. Сондықтан мамандар алдын ала шараларын бас тарту бала үшін қауіпті болу мүмкін екен ескертіп отыр. Оған бұлтыр ата-анасы екпе салуға наразылық танытқан 15 баланың ауырып қалуы айғақ болады дейді аққалатылар. Бүгінгі күнде облысымызда пневмококк инфекциясына қарсы вакцина алғаш рет тәжірибеге енгізілуде. Пневмококк инфекциясы дегеніміз өкпенің қабыну ауруына алып келетін, яғни пневмония ауруына алып келетін қоздырғыштар. Бұл вакцинаның негізгі жағы енгізілуде 2-4 айда және 12 ай мен 15 ай аралығында балаларға 3 рет жасалатын вакцина. Облысымызға бүгінгі күнде 44 доза вакцина келіп түсті, жағы 264 миллион теңгеге.